Жанғұтты он жеті жасында әкесінің айтуымен сарым елінің беделді байы шабанбайға бата алуға келеді Бей жанғұттының жайын сұрап білгеннен кейін шырағым дүниеде не адал не мықты не жақсы не жаман не жау не жетім деп сұрайды сонда жанғұтты адал болсаң судай бол су арамды кетіреді мықты болсаң жердей бол жер жаһанды көтереді жаман болса жақын жау шайпау болса қатын жау шабан болса атың жау тартыншақ болса түйең жау тебеген болса биең жау күнде келсе күйеу жау жымысқы болса жиен жау тіл алмаса ұлың жау арсыз болса қызың жау әйелің жақсы болса қонағың мен үйіңнің тұрағы балаң жақсы болса екі көздің шырағы атың шабан болса бұл жалғанның азабы әйелің жаман болса дүниенің тозағы балаң жаман болса көрінгеннің мазағы ел қонбаса жер жетім құс қонбаса көл жетім Кемпір жоқ шал жетім иесі жоқ мал жетім су қараңғы көз жетім тыңдалмаған сөз жетім доссыз қалса ер жетім жау қолында ел жетім жапырақсыз бұтақ жетім оқылмаса кітап жетім тыңдаушысыз дана жетім ата бала жетім қағазсыз қалам жетім ақылсыз адам жетім дейді жауабына риза болған шабанбай бала балажанқұттыны бірнеше күн қонақ етіп кетерінде аллаңа жағам десең азанды бол ағайынға жағам десең қазанды бол халқыңа жағам десең әділ бол судай таза бол жердей берік бол өмірің ұзақ болсын аймағың суат болсын сөзіңе халқың қуат болсын деп батасын беріп аттандырған екен